Но шағын қойылым етюд Нобайды қалай жазу әдісі тез аз уақытын аралықта оның рисунықты қалай құру керек, композициялық шешінімі, композициясы қайтау керек, осын мұнда үйлесімдік колорит, колоритті бойылардың бір-бірінен байланысын, содан кейін бойымен, гуаш бойымен, басқа бойымен ғанда ерекшелігі, басқа бойлардан женілдігі және қиындық жағы соны айтып өтем. Сол қазір мен сіздерге салып отырып, сіздерге түсіндіріп отырайын бір жағынан айтып. Ең бірінші натюрморт шағындау, женілдеу натюрмортты саларда қараңыздар. Бірінші ең бірінші қиылыстыру композициясына көңіл бөлу керек. Ең бірінші соған байланысты қағаз бетіне форматқа қалай орнастырамыз. Соғыны дұрысты, сауатты орнастырып білу керек. Енді мысалы, қазір мынау тосын тағы да жазықтықты қарайық. Бір жазықтық тек мына жерде, ортада тағы бір жазықтық, осының астында міне тағы да үш жазықтық тұр. Үш жазықтық соңында көрсету керек. Ол үшін мен қазір мысалы мына жерде көрсетейін сіздерге. Қазір мынандай алдыңғы жазығын сызып кетейін. Міне мына жерде тағы бір жазықтық. Одан кейін мына жерде енді рисунктті көрсетейін. Мысалы мына этюд, женілдеу этюд. Міне осындай қылып рисунын салдым, композициясын тез арада. Мен жерде енді мынандай сұрақ тұрады, орнастыру үшін не істеуге болады? Мынау заттарға, алмаға қазір қарап отырып, ең бірінші қарау керек, күннің көзі қай жақтан түсіп тұр. Күннің көзі осы жақтан, мен жағынан қарап отырғанда сол жағынан түсіп тұр ғой. Міне сондықтан мен сол жағынан кішкене көбірек орын қалдырып отырмын. Сосын затты да мынау лимон, алма сол жарыққа қарай жақынаға орнасқан көбірек. Көрдің бе? Ал мынау неде көлеңке жақта алма, ол жалғыз зат. Сондықтан ол мына екеуі мынау нені композицияны теңестіріп отырады. Неге десеңіз, өйткені жарық орнасқанда жарықты қараңғы жақ қайақты орда басып тұрады. Сондықтан мынау екеуі жарық жақта тұр. Сондықтан мына жерде күннің көзін молырақ қылып қалдыру керек. Натюрморт мынау заттардан, алмадан, алма мен лимон тұр ғой. Соған мысалы көбірек қалдыру керек сол жағынан. Алманың оң жағында көлеңке жақта орынды аз қалдыру керек. Көрдіңіз бе? Сонда композициясы дұрыс болады. Дәл ортасына орнастыруға болмайды. Өйткені ол қате. Өйткені композиция жарыққа байланысты. Жарық жақта онда орынды көбірек қалдырамыз. Енді жоғары жақта базу үшін, ауаны көрсету үшін онда біз не істейміз? Мынау төмегінені онда аз плоскость жазықтықты аз қалдырамыз. Ал егер жоғарға ауаны көрсеткім келсе, онда төменгіні ауан қалдырмай үстінен салсаңыздар, онда төменгі жақ жазықтықты көрсеткері жоқ. Сонда көрдіңіз деме? Енді егер астынан көрсеткіңіз келсе, сондай бір шығармашылық жұмысты, онда керісінше астыңғы жазықтықты көбірек қалдыру керек. Көбірек астынан қарағанын, астынан қарап тұрған сияқты көрсету үшін. Көрдіңіз бе, онда жазықтықты көбірек көтеру керек. Көтеріп тұрған, сонда астынан қарап тұрғанын сол арқылы көрсетуге болады. Көрдіңіз бе? Сондықтан мына жерде біз қазір тіке өзіміздің көзіміздің бағыт, өзіміздің сол неде, өлшемінде
сол биіктікте қарап отырғаннан кейін ортаға орнастыруға міне тырыстым. Көрдіңіз бе? Енді мына жерде көбінесе студенттер бізде затты үйлестіруден, жаңа компайсал қилестірудан, сосын ең негізгі көбінесе бастаушы суретшілер осы студенттер болсын, оқушылар болсын, осы мамандағы суретшілер болсын, көбісі колориттен түсінбей тұрады. Колориттен жұмыстары бір-біріне бояулар байланыспай тұрады. Сондықтан ол бояулар байланысып түсініп үйрену үшін, ол үшін бар ғой, мысалы, жұмысыңызға қарау керек. Қарау керек те, қарап, осын ішінде сіз қай свет түсті алғыңыз келеді. Мысалы, мына жерде бар екен, көк тұр, краплак, қызыл, сары. Көрдіңіз бе? Мысалы, осының бір түсін алып, негізгі доминируйтет тұратын, доминирующий свет осында осы түсті алу керек. Бояудың осы түсін алу керек. Мысалы, мен осы жерде қазір мысалы алар едім, мынау көк светті. Көк ультрамарин, голубой пацаны, көк светті аламын. Мысалы, құр өзің ғана алып, мысалы, мен колорит болу үшін, егер жұмысымда жақсы колорит шығу үшін, ол бетер едім. Бәрінде бұлай көкпен бояп тастаймын. Көрдіңіз бе? Көкпен бәрін бояп тастаймын. Неге десеңіз, мен мына жұмыста жаңа ғана айтып кеттім, суретшінің өзінің таңдауында қызыл түс гаммасы, қызыл түсте саласыз ба, көк түсте саласыз ба, краплак түсі ме, сары түс пе, жасыл ма, көк пе. Енді мына жерде суретшінің өзінің еркінде. Сондықтан көбінесе суретшілер мына жерде қателеседі. Затты қалай тұр, солай салады. Қызыл затты қызыл саласады, сары затты сары қылып, жасыл затты жасыл қылып саласады. Бір-бірімен байланыс болмайды. Жұмыс, әр жұмыс жаңағындай, ол пейзажда болсын, натюрморт болсын, портрет болсын, жеке-жеке болады. Фоны да, мысалы, портретті келмей тұрауы мүмкін. Пейзажда да, мысалы, аспан жеке болып тұрады. Ағаштар жеке, су жеке деген сияқты, тас жеке сияқты. Өйткені неге? Өйткені жаңағы колоритті түсінбегеннен. Сондықтан ең бірінші бір, мысалы, мен мына жерде жеңілдеу натюрмортта көкпен бояп тастадым деп, жалпы көкпен. Сонда мен колоритім осыған жақтау болады. Осындай болады. Сонда бүкіл жаңағы осы жердегі заттарым осыған бағынады, осы түске бағынады. Мысалы, мен қазір мысалы бояп тастадым, мына жерде. Енді сізде болашақта осылай бояғанда, қылқалам кішкентайлау болып тұр, үлкен қылқаламен бояған дұрыс, жөн. Үлкен қылқаламен бояп тастаған дұрыс, бірден. Көрдіңіз бе? Осылай міне бояп аласыз бір түспен. Бұл не? Бұл сонымен колорит, бояулардың жиынтығы, бәрін ұйымдастыратын бір түс міне. Осы мен қазір көк арқылы болады екен. Енді әріме қарай салам, әрмеға жалғастырам. Мына жерде акварель бояу сияқты емес, мұнда қалдырып кетіп білейік, жаңағы свет, маталарын қыстарға жерде тұрады, жаңағы күні көзін жылты қайда тұрады, соны қалдырып кету ол міндет емес. Өйткені бұл гуашта қалдырып кету қате. Акварельде біз қалдырып кетеміз, ол өткен дәрістерді айттым ғой, ал мына гуаш бояуында қалдырып кету керек емес. Мысалы, мынау алманы салайын. Е? Міне. Даже бір түспен де бояй салуға болады. Бір түспен де бүйтіп бояй саласыз. Көрдіңіз бе? Бірақ анау көк бәрібір көрініп өзінің әсер етіп тұр, басқа түске айналып тұр, бәрі ол сақталып тұр. Көрдіңіз бе? Міне, бір түспен де ақ бояп тастадым. Өзінің бір түспен ақ. Міне. Мына жерде де әрме қарай бір түспен лимонды да. Міне, лимонды да бір түспен бояп тастаймын. Көрдіңіз бе? Бірақ ол сол мен қойған сарым бәрі
неге басқа түске айналып атыр. Өйткені жаңағы көк түс болғаннан кейін астында. Мына жақта алма тағы да. Міне, бұнда бірден деталь көріп керек жоқ, ол қате. Деталға өте қармау керек, оған бойсынбау керек өте. Онда қателескендеріңіз бірден жалпы көру керек, жалпы бояумен бояп түсе. Міне, мына сарымен бойсам да көрдіңіз бе? Не көрініп тұр. Жаңағы көгім көрініп басқа цветке айналды, міне түсті, құлпырып тұр. Міне осылай. Әрмеге жалғаса беремін. Сосын енді мына жерде тағы да енді салып атқанда бес сандылықты ұмытпау керек. Міндетті түрде сіздер жаңа айтып отырмын ғой, натюрморт салыңыздар, табиғат көрінісін салыңдар, портрет салыңыздар, бес сандылықты ұмытпау керек. Зат, мысалы, мынау зат, алма, оны қарау керек. Күні түсіп тұрған жері, өзі негізгі күні түсіп тұрған жері, мына жерде сол күн түсіп тұрған жерде сол заттың өзінің негізгі түсі болады. Одан кейін сол жерде білек жылт пайда болады. Одан кейін жартылай көлеңке, одан кейін көлеңке, одан кейін мына жерде рефлекс болады. Ол рефлекс мынау ар жағындағы матадан түсіп, қасындағы заттар арқылы рефлекс болады. Сонда айтайын деген рефлекс, көлеңке, рефлекс, көлеңке, жартылай көлеңке, тосын жартылай көлеңкеден кейін не күннің жарығы ол жерде жылт болады. Көрдіңіз бе? Осы бес сандылықты қолданып отырып салу керек. Қай уақытта болса да, ол не салсаңдар да, жаңа натюрморт сал, пейзаж сал, портрет сал, осыны естен шығармау керек. Өйткені осыдан қателессеңіздер, мысалы заттың формасы да шықпай қалады. Көрдіңіз бе? Оның формасын көлемін объемын шығару үшін осы заңдылықты дұрыс қолдану керек, дұрыс салу керек. Сонда ғана шығады. Міне, әрмен қарай. Бір салып келгеннен кейін, міндетті түрде бұл гуашь болғаннан кейін ақты қолдана отыру керек бірге. Ақты қолдана отыру керек. Үш цвет қолдануға болады. Оның ішінде үшінші цвет ақ қылуға болады, немесе төрт бояу қолданып, мен өзім екі цветті қолданамын, екі түсті қолданамын да үшіншісін ақ қолдануға тырысамын. Төртінші, бесінші цветті қоса қоймаймын. Сонда бояу түстері таза болып шығады. Бір жерде тұрып қалмау керек. Екінші тағы да әрмен қарай келесі затқа немесе осы жемеске көшу керек. Бір жерде көп тұрып бояуға болмайды. Осын бәрімен бірдей жұмыс істеу керек. Бүкіл жермен бірдей жұмыс істеу керек. Сонда ғана сіздерде үйлесімдік болады. Бояулар бір-бірімен жақсы байланысады. Сондықтан жалпы көру керек. Жалпы көріп, бүкіл жермен жұмыс істеу керек. Бүкіл бәрімен жұмыс істеу керек. Осын жасқанбай істеу керек. Жасқанбай салу керек. Жасқанбай, бірақ міндетті түрде бүкіл ой қабілетінде осы жұмысқа жіберіп, ойлап отыру керек. Ойлап отырып, салу керек. Көбінесе бізде мысалы студенттерді қарайын, бастаушы жүрген суретшілер салып отырады да, басқа затты ойлап отырады, или басқа әңгіме айтып отырады, сол кезде мынау өзі не салып жатқанын білмейді. Сондықтан бүкіл ойынды сол жұмысқа жіберу керек. Сонда ғана бір сапалы жұмыс шығады. Өйткені басқаша болмайды. Мысалы, жаңа фон салып кеттім ғой. Мысалы, мен өзімде үйде салып отырғанда не классикалық музыкалық тыңдап отырамын. Жақсы, оны ақындап өзі жүрек көңілден шығатын жақсы музыкаларды сол тыңдап қойып саламын. Жақсы күйлерді де қоямын домбырамен, бірақ ақырындап сол ойнап тұрады музыка. Сөйтіп қоюға, ал үнемі сабақта сөйлесіп отырып, бір-бірімен сөйлесіп отырып салса, онда ол шықпайды. Өзі не салып отырғанын білмейді. Сондықтан жұмыс істегенде бүкіл ойын осы жұмыста болу керек.
жасқанбай салу керек. Жасқанбай осылай салу керек. Өзі жұмыс шығады жасқанбай. Бұлай бой бір жағынан қазір мысалы бояп атқанда да, ана бояуды көрдің бе? Бірақ сіз осы бояп атқанда мысалы мына жерді бояп атқанда мына ар жақтағы алманы қарап қойыңыз. Немесе мына жердегі бер жағындағы алманы қарап қойыңыз. Немесе мына лимонды қарап қойыңыз. Неге сіз бар ғой? Мына лимонды мысалы лимонды мына салып атырмын. Көрдіңіз бе? Мына жерді салып атырмын, бірақ салғанда бұл жерді салғанда сіз мына басқа жаққа қарап отыру керек. Басқа жаққа қарап салу керек. Көрдіңіз бе? Атып көбінесе мына жас суретшілер баста жаңа бастап жатқан суретшілер бір жерді ғана көреді де, сол жерді ғана бетеп салып отырады. Бір жерді ғана сөттіртіп. Олай болмайды. Мына жерді бояу қоясың ба? Онда сен мына жердің бояуын көруің керек. Мына фонды көруге қалай екен номата. Мына жақты көру керек. Көрдіңіз бе? Бір-біріне қарап отыру керек. Салыстырып. Сонда ғана живой іс болады. Айтсе болмайды. Бір неде бір жерді ғана точканы ғана көруге болмайды. Нүктені ғана. Қызыл светіне таза өзің қойып атың. Таза. Енді осыны төмен қарай көлеңкелі болғанда мынау қасына кішкене краплакты араласты. Краплактың өзінде қоя салмаған. Мысалы мен араласқан жоқ, қазір краплакты өзін қойып атым, өзін жаңа қызылдың қасына әрмен қарай. Енді осыдан кейін әрмен қарай мен мынау мата көк қой, мына жерде көлеңке бар екен, мата көк болғаннан кейін мынау мен оған көк светті краплакке араластырып барып қоямын. Міне мына жерде көрдіңіздер ме? Өйткені бұл көлеңке жерде. Енді әрмен қарай жаңа краплакқа көкті қосып алдым. Енді әрмен қарай өзі мына жерде көлеңке тұр ғой, соған мысалы өзінің көкке міне қара қостым мына жерде. Мына көлеңке жері, міне оны мына жақта да қойып кетуге болады бірден. Мына жерде де қойып кетейін бірден. Осы жерде тағы да айтып кетейін, міне мына жерде бірінші жазықтық міне қараңғы, жарық, одан кейін орташа жазық, орташа. Көрдіңіз бе? Жазықтық көрсетесіз. Орташа, одан кейін ең жарық жері жазықтықтың, мына жері ең қараңғы. Сондықтан ол жерді қараңғыдан кейін мысалы бірден бір түспен бүйтіп бұлай бояп жіберуге болады. Көрдіңіз бе? Ең қараңғы жері болғаннан кейін бірден бояп жіберуге болады. Үстінен содан кейін салғанда сізге әлдеқайда жеңіл болады. Көрдіңіз бе? Өйткені сіз жазықтықтарды бір-біріне бөліп алу керек. Көрдіңіз бе? Но ең жарық жерлері жазықтықтың. Өте матан қыртыстарына өте көңіл бөле бермеу керек. Кейбір керектісін ғана салу керек. Керекті бәрі матада сала берсеңіз керек емес, онда ол өнер болмайды. Өнер жағымен келу керек. Кішкене өнер жағымен. Өйткені қыртыс деген өзгере береді ғой. Қыртыс деген мысалы көрдіңіз бе? Өзгере береді матан қыртыстары. Сондықтан қалайды солай салу міндетті емес. Бірақ соның сіз өнер жағымен келіп керектісін алу керек. Керектісін салу керек. Қараңғы жерін қорықпай қараңғылап бояу керек көлеңке жақты. Өйткені бір бірімен тоң жағынан болсын, жарықтық қараңғы жағы түс жағынан болсын біріп кетсе, онда мынау нені алманың көлемін беру мүмкін емес. Адам көлемі неден шықпайды. Онда жаңа түстер жағынан болсын, жаңа тон қараңғы жарықтық жағынан болсын, егер бірдей болып тұрса, онда жұмыстарын шықпай қалады. Сондықтан ошағына мұқият болу керек. Мынау лимонында қараңыздар, мынау жақын жерде алма бар ғой,
сонан сол мисалы көлеңке жерин сол алманын түсүн жакынырак кылып сол тустап ко колдонууга болот. Өйткени касындагы алма асир этет, боёо, боёо асир этет. Мынау караңгы энди алманын несин керек? Рефлекс деп мен айтып кеттим го. Сол жакка карай мынау матанын өзүнүн мына матаң түсү асир этет. Соны соктан көк аркылы салу керек мына жакты. Көк аркылы. Бирок унутпоо керек. Мына жерде жарык бар экен. Күнүн жарык түсүп турганын унутпоо керек. Күнү түсүп турган. Мине. Энди ошол жерде эң күнүн жарык түсүп эң жарык жери бар. Жарық жер күн ұстаған. Ол жерде сол мана айтып кеттім. Сол алманың өзінің негізгі түсі. Түсі шығып тұрады, түсі көрініп тұрады. Міне. Мана айттым бір жерде ұзақ тұра беріп керек жоқ. Міне, ана жақта алманы жалғастырайық, мына сары алманы. Мына жерде жапырақ бар ғой. Сары, көк жасыл. Сол арқылы мына көлеңке жерін мына жағында көлеңке жерін сол осы түс арқылы кетуге болады. Живописте ең түсті көре білу керек. Сол ертегі түстер болады. Көзге көрінбейтін жұмбақ түстер, сол жұмбақ түстерді көріп қалу керек. Ал оны көру талантты адам көреді. Оны көрінген адам көре бермейді. Сондықтан сіздер суретші болғаннан кейін, сіздер талантты болғаннан кейін сол түсті, жұмбақ түсті сол көру керек. Оны сол көре білген адам жақсы суретші, жақсы живописец деп айтайын деп болады. Құрық қызыл, сары, көк бітті, төрт ақ светті ғана көрмеу керек өзі. Зат негізгі ғана түсі олай емес. Сол қасында енді тұр, қасындағы жаңа заттар әсер етеді ғой. Күні көзі, осындағы ауа бәрі, қасындағы бәрі. Соны қалай өзгеруі мүмкін? Соны көре білу керек. Соны сауатты, сол бояуларды орнына тауып қою керек. Сонда ғана жақсы сапалы жұмыс шығады. Мына лимонның мысалы жоғары жағы мына жерде сарын өзі емес, кішкене қызылды барып, араластырып барып жоғары жағы былай қою керек. Өйткені ол жақын алмаға, қызыл алмаға жақын. Одан кейін өзінің түсін де қоюға болады. Өзінің түсін ақпен араластырып сарына лимон сарымен ашық сарымен ақты араластырып міне былай. Әрмен қарай тағы да міне төмеге қарай ен астына қарай мынандай свет түс өзгереді. Өйткені көк матаға мынау жақын. Матаның да түсі өзгеріп барып, түсі өзгеріп барып қойылады. Түстерді міндетті түрде бояу түстерін мынандай палитрада қағазда араластыру керек. Араластырып тауып алып барып қою керек. Ал мынау неде кейбіреу холста, қағазда, картонда іздейді ғой өзі неді жұмысты. Жоқ, олай емес. Не палитрада көзіңізді жеткізіп, сол түсті тауып барып қою керек. Ал жобалап қоя беріп, балықтырып үстінен жаса беруге болмайды. Өйткені бояу кіріп кетеді. Олай болмайды. Ей, жобалап шығады ғой деп, олай істеуге болмайды. Сіз көзіңізді жеткізіп, палитрада жұмыс істеу керек. Палитрада нақты түсін тауып алу керек.
сосын барып, қана барып қой көрек. Ал жоғалап, үзде беруге болмайды. Жалпы жазу көрек. Тосын, тапқан жынаға тауып отыған светіңізге қаранғылау болса, соң кішкене қаранғы светті қосып, жағастыр кету болады. Ал жарық болса, сол тауып отыған түсіңізге кішкене ақы светті қосып, әрмеғарай жалғастыр жер. Егер мысалы, на жерде деймін, жарық керек болады бұл, осы түске мен кішкене ақты қосып жалғастыр жердім. Көріңіз бе? Енді жалпы жауып шықтық, енді деталмен жұмыс істеу керек. Нақты светтерді қойып отырып. Мысалы, на жерде жылт бар екен, ол жылт ақты өзің қой салмау керек, өйткені ол жылт қандай да жылттың өзі сары болып тұр ғой, негізгісі. Сонда негізгісі сары болып тұрғаннан кейін, осы жылтта кішкене жылтқа сары қосылып барып түседі. Өйткені таза ақ болу мүмкін емес. Мына жерде қызыл болса, қызылдың жылты, мысалы, мына жерде қазір көрсетіп кетейін. Оған мысалы, жаңағы қызыл, или краплак болсын мына жерде, немесе краплак. Не? Көрдің бе? Өзі таза, өзі ақты қоюға болмайды. Не мына жерде? Таза ақ емес. Өйткені ол қызыл түске түсіп тұр. Қызыл түске түскеннен кейін жаңағы қызыл свет өзі түсі сақталады бәрі. Мына жерде лимонды қойып жейік. Кішкене сарылды ғой. Ең бірінші жаңағы айтып отырмын ғой, салып отырғанда түске де қарау керек. Негізгі түске және ше оның қараңғылығына қарау керек, қараңғылығына, жарықтығына қарау керек. Қараңыз мысалы мына жерде кішкене қараңғылау беру керек екен, иә. Бірақ қараңғы қара краска емес, ол мынау краплакпен, кадми красымен араласып барып көкшіл. Қара светтің өзінде таза қой қоймайды ол жерге. Жаңағы осы сатының бояуының түсімен араластырып барып кету керек. Жиі салғанда, осы кескенін салғанда бүкіл түс, барлық түстер бүкіл жерде болу керек. Бір ғана жерде емес, бүкіл жерде сол кездесу керек. Ол жерде, ол міндетті емес, ол жерде сарған зат болды ма, или көк жат, или жасыл зат болды ма, или оқыра зат па, мәселе ме, оқыра красный, әртүрлі түстері көп қой ба ойлы, мысалы. Сондықтан мына жерде сол түс, бүкіл түстер бүкіл жерде кездесу керек. Сол жерде бір ғана жерде болмау керек. Мысалы, қараса мындаған түсі күннің көзінен түстер көп қой, мысалы мындаған түстер бар. Біз сол түстерді көрмейміз, мындаған кір светті көріп қаламыз ғой, кір светті. Жоқ, сол бояуды, қайта табиғат сол бояуын араластырып, таза светті шығару керек, іздеу керек. Ал біз аламызда сол мындаған түстерді көрмейміз, жаңа айттым ғой, кір светті көріп қаламыз, кір светті. Тосын жаттан түсті ғана көреміз. Осылай аз уақытқа осы нобай салу керек. Көбірек нобай салу керек, этюдтар салу керек, зарисовкалар салу керек карандашпен. Көбінесе осы бояу түстерімен этюд салған жақсы. Сонда адам үйренеді. Өйткені практика көбірек болса, сонша жұмыстарыңызды жақсарып шеберлене береді. Сондықтан осылай аз уақыт ішінде осылай этюдтар салу керек. Этюдтар. Шағын этюдтар.
нені бір жағына кистімен салып кеткенде, немен кистімен де кел, осы бойы кистімен келдіре беріп отыр есіні күн. Келдіріп отыр салу керек. Қылқаламен, сонымен бір жағына бойы отырғанда, өзін есіні келдіріп отыр керек. Нақ жақты қараңыздар кішкене жасыл қолып кетігі оғады. Неге сезіне көк тұр, көк түсвет тұр ғой. Сол арқылы кетеді. Міне. Нақ жақты алып, міне қарайық мысалы, на жерде алман бір шағын. На жерде мысалы, нандай фиолет үйді кетеді. Көріңізде, рефлекс нандай. На жерде. Неден? Көп мұғата тұр ғой, шетінде мұнанда түс арқылы кетеді. Мұнде лимон, бұда да мұна жақты кішкене мұнанда түске, қызғылт түске айналады мұна жерде. Мұна жерде қараңыздар. Қызылдың қараңғыл сауын алам, оған қараңғы светті қосып, міне, мына жерде бұлай болып кетеді. Өйткені мына көлеңкеге жақын жер. Осы бір жағынан мына жерде өз заттың өзіне жет көлеңкесі бар. Міне. Мына жақта енді мына жерде өз заттың жарық жері. Сонымен бүгінгі дәрісте сіздерге шағын етюд жазу, нобайын жазуын көрсеттім. Аз уақыттың ішінде негізгі мында жерде мақсат қалай қиылыстыру форматтың қағаз үстінде жаңа айтып кеттім алдында. Сосын жұмысты неге колорит. Колорит түстердің бір-бірімен байланыстылығы үйлесімділігін түсіндіріп айттым. Содан сосын бояулардың бір-бірімен араластыруы, бір-бірімен кір болма араластыруымыз. Көрдіңіз бе? Мысалы, сары мен фиолет үйді араластырған жоқ. Өйткені кір болып кетеді. Қызыл мен жасылды араластырған жоқ. Онда да кір болып кетеді. Көрдіңіз бе? Басқа мен оның орнына мен көк пен сары арқылып шығардым. Жаз керек бо, сары керек болмаса, жасыл керек болмаса. Тағы сол сияқты оранжевый мен мына жерде оранжевый мен мысалы светтермен мен көкті араластырған жоқ, тағы кір болып кетеді. Көрдіңіз бе? Сол бояудың қайсысын түстерді араластыруға болады, мына жерде көрсете кеттім жаңа. Мысалы, жаңағы краплак пен көк пен қызыл, мысалы, сары мен кішкене қызыл араластырып барып, оны әрме қарай қарайту үшін тағы да қандай түсеттер қосады. Соны сіздерге жаңа айтып кеттім. Мына жерде сондықтан түстерді бір-бірімен қоя беруге араластыра беру болмайды екен. Сары мен жаңа тағы қайталап айтамын. Сары мен жаңа фиолет свет, жасыл мен қызыл, мысалы оранжевый мен жаңағы сары қызыл мен көк светті араластыруға болмайды екен. Өйткені бояуларыңыз кір болып кетеді. Сол мына жерде енді сіздерге назар оқып, назар тыңдағандарыңызға рахмет. Осылай етюд салайық, көбірек шағын уақытқа 15-20 минуттік етюдтер салайық. Өлшемінде өте үлкен керек жоқ, аш форматта, А4 форматта пейзаж, натюрморт, портрет салсаңыздар, көбірек етюд салсаңыздар, сонда практика арқылы үйренесіңдер, қолданыңыздар да шынайы түседі. Көбірек жұмыс дегенде түсінесіздер. Тағы да бұны айта кетемін сіздерге,
Натюрморт салғанда, жаңағы қандай жұмыс жасасаңдар да, үлкен суретшілердің жұмыстарын зерттеп, солардың жұмыстарына қарап, соларды зерттеп, солардың салу тәсілдерін, солардың картиналарын зерттеу керек, соларды өздеріңізге пайда жағынан алу керек. Егер өзің үшін даже нақты әдемі жақсы жұмыстар бар ғой, соларды өзің үшін көшіруге де болады. Өзің үшін жай үйрену мақсатында көшіріп, соны зерттеп, соны тексеріп, өзіне соны алуға, өзіңізге үйренуге соны қолдануға болады. Егер көшіруге ерінсеңіз де, оны қарау керек. Қарап, соны зерттеп, түсініп, солай әрмеңгерей, мына жерде мен қатем мынандай екен ғой деп, соған қарап әрмеңгерей салып үйрену керек. Сол сүгірешілердің жұмыстарына қарап. Өйткені өзің ғана салай берсең, ешқайда қарамасаң, онда ештеме үйренбейсің. Сонда кітапты қарау керек, оқу керек, мастер-класстарды қарау керек, музейлерден, осы выставкадан, қасындағы адамдардан салып жатқандарын қарау керек. Сөйтіп жан-жақтағыларды қарап, өзіне керектісін алу керек. Рахмат.